Армысыздар, қадірменді көрермендер. Қазақ халқы ұзатылған қыздан туған баланы жиен дейді. Әсілінде қазақтардың туыстық жақындық мысалы үш жұрттан тұрады. Ата жұрты, нағашы жұрты, қайын жұрты, вот міне осыдан тарамдалады. Нағашы жұрт ата жұрттан кейінгі өте ардақтайтын қадірлейтін жұрт болып саналады. Өйткені олар сүйек иесі деп аталатын шешенің төркіндері. Шешесінің төркіндері. Сол ананың тек қана туған үйі ғана емес, оның әулеті, ауылы, тіпті ұруы ел жұрты түгелімен бала үшін нағашы. Сонда қарап тұрсаңыздар, жиеннің дәрежесі тым биік. Бүткіл бір елге жиен болып тұр. Бүткіл бір елге әтуірлі болып тұр. Сол жиеннің әтуірліге нағашылардың жиенге береті ғой, нағашылық бір үлесі болады. Жиеннің қалауы болады. Неке осыны жиен құрық деп атайды. Кейбір жерде бұны қырық шұбатай дейді, кейбір жерде қырық серкеш деп айтады. Бұл жөнде талай-талай аңыз әңгімелер бар. Соның біреусі былай келеді екен. Баяғыда ел сыйлаған, бай бақуатты сондай бір би болған екен. Сол нағашысының үйіне бала жиендеп келеді ғой. Келіп қараса жылқының ішінде бір керемет шұбар тай жүр дейді. Анау тайға баланың қызыққаны соншалық, нағашы мына тайды мен алам дейді. Ол тайды нағашысы өзінің кенже баласына құлын кезінде бәсіре қылып ен салып қойған екен. Содан айтады, айналайын жиенжан, бұны мен сенің кіші нағашыңа бәсіре қылып атап ен салып қойып едім. Сен өзіңнің көңілі басқа кез келген қалаған тайыңды ала ғой дейді. Бірақ ерке жиен көмейді. Алмайым дейді, маған тек осы шұбартай керек дейді. Соның нағашысы айтады, қарағым-ау, бидің екі сөйлегені өлгені. Мен балаға уәде беріп ен салып қойдым ғой. Сондықтан сен келесі жылы осы қанша шұбар құлын туады, соның бәрі сенікі болсын. Қасқа биеден қасқа тумаса да төбел тумайды дейсің ба? Бәленбай мың жылқының ішінде талай шұбар жылқы туады деп сөйткен екен. Қызық болғанда келесі жылы 40 бие шұбар құлын туыпты. Содан би өзінің айтқан сөзінде тұрып жаңағы 40 шұбар тайға ен салып оны бағып өсіріп беруді өзінің бойында алады. Соныменен мынау құрық салынған, яғни иесі бар жаңағы төлдер жиен құрық деп аталады екен. Халқымыздың ежелгі салты бойынша мына нағашы жиеннің ешқашан қолын қаппайды, бетін қайтармайды. Оның айтқанының барлығын орындайды. Сол мысалы жиен нағашысынан шашасына шаң жұқпаған бәйге атын, күміс ер тоқымды, немесе ақ қыран құс секілді осындай көрнекті нәрселерін қалайтын болса, нағашы оны екі сөзге келмей беруге міндетті болыпты. Рас, кей кездерде қайсы бір жиендер әлгі өзінің қызыққан затын берсе қолынан, бермесе жолынан дегендей алып кететінде кездер болған екен. Бірақ нағашысы оны даулап биге немесе қазыға жүгініп арыздан барады. Ол оны өзінің бойына мін санайды. Жиеннің еркелігін, жиеннің базынасын көтер алмаған осал нағашы болып көрінгісі келмейді. Әр нәрсенің өзінің реті жолы бар, қанша айтқанмен. Ол жиендік үлкен қалау үш реттен аспау керек екен. Ана арасында қалған майда шүйде емес, үлкен қалап, ол үш реттен аспау керек екен.
одамасса, ол қазақ жолына қайшы келеді. Сондықтан баланы ес білгеннен бастап, ата-анасы қанағаттылыққа, жаңағы сұғанақ болмауға, әр нәрсенің ретін жолын білуге үйретіп құлағына сіңіреді екен. Жиенменен нағашыны сөз еткен кезде бір нәрсені көрмеуге болмайды. Мысалы, жиендердің көбі нағашысына тартатыны бұл ақиқат. Ақиқат. Мына талай ақын жазушылар, жыршы термешілер, палван, күйші, ұста шеберлер, әйтеуір бойында ерекше қасиеті бар адамдардың барлығы нағашым осылай болған екен деп айтып отырады. Сонда өзінің бойындағы артықтау, ерекшелеу қасиетін нағашымен ұштастырып, нағашысына теліп жататыны сол. Қазақта деген сөз бар ғой, сулы жердің қасиеті сағасында, нулы жердің қасиеті ағашында, азаматтың қасиеті текті туған нағашыда дейтін де солым болса керек. Ел ішінде бұрыннан келе жатқан бір сөз бар. Өз жұртың күншіл дейді. Қайын жұртың міншіл, нағашы жұртың шыншыл дейді сөз бар. Бұның да өзінің астары мән мұрамасы бар. Мысалы, ағайын арасында көре алмаушылық, қызғаныш, келіспеушілік секілді келеңсіз жағдайлар болғанмен, нағашы мен жиенінің арасында мұндай нәрсе кездеспейді екен. Неге? Өйткені екеуінің атасы бөлік, елі бөлік, жері бөлік, олардың дау туғызатын ортақ мұрасы жоқ. Сондықтан бұлардың бір-біріне деген қарым қатынасында бақа есеп жоқ. Шынайы көңілден, таза көңіл, жүректен шыққан сыйластық, құрмет, ынтымақ екен. Тіршілікте өмірде не болмайды дейсің. Кей кезде мына ағайын туғандарынан қиыншылық көріп, жапа шегіп, немесе жетім қалып, бағусыз, қараусыз қалған жиендер нағашы жағына кетіп қалады екен. Бұл талай біздің ағыз әңгімелерде, қиссаларда, өмірде болған нәрсе. Сол нағашысына барып, жаңағы қам көңілін нағашылары толтырып, жыртығын жамап дегендей алдына мал салып, сөйтіп жиендерін жетілдіреді екен. Осының бір үлгісіндей әңгіме мына атақты Шәкәрім ата Құдайбердіұлының «Қалқаман мамыр» дейді, оның дастаны бар. Сол жерде үш атадан ғана қосылатын қалқаман мен мамыр екеуі үйленіп қояды ғой. Ал бұл жеті атаға толмай, қыз алыспайтын, қанды бұзбайтын қазақ дәстүріне, қазақ ережесіне өте қайшы келіп, бүткіл ел дүрлігіп кетеді, дүрлігіп. Бір жағынан бұл кейінгі өсіп жатқан ұрпаққа үлкен жаман әсер ететін, жаман үлгі болар еді. Мына қожа молдалар әлгі шариғат қосқан екен немерені деп, арабтардың әдетімен, арабтар мысалы ағасының қызын, інісін, баласын әпере береді ғой, соны шариғат қосқан екен немерені деген нәрсені алып келгендіктен, біздің қазақ ішінде де кейде осындай қателіктер болған екен. Бірақ атам заманнан келе жатқан жеті аталық ережені бұзып, халықтың жай ғана ережесін емес, мынау қанын соны бұзбау үшін Көкенай батыр мамырды атып өлтіреді садақпен. Енді қалқаманды өлтіруі керек болады. Сол қалқаманды өлтіруі керек болады, бірақ бүткіл тобықты елін арғындарды басқарып отырған Әнет баба қалқаман секілді батырды өлімге қимай, қатты қиналады. Бір жағынан мына халықтың дүрлігі ертеңгі күнге жаман әдет болып таралып кетпесін деп, сондықтан Әнет баба Көкенайға айтады, қалқаман атпен шауып өтсін дейді, сен ат дейді. Егер
Ölsün öldü, tırgalsa tırgaldı. Kesim osulay olsun deydi. Sonu men kalkaman at ben şağıp ötüp, Kökenay atak, Sadaktın oğu Karasanından geldi yedi. Kalkamanın jakındarı, yolda şova toğan tosqandarı kuanıp, endi aman kaldı, endi toy jasaymız, sütemiz deyince kalkaman aytadı, jok deydi. Jok. Men ölümge baylanğan adamım, elim meni ölümge bayladı. Endi men bul elde turamaymın dep kolum töbesine koyup, al ırım var mı, kolumdu töbeme koyma deydim. O elden jırttan bezgen kezde isteletin türlük koy. Kolum töbesine koyup, sol ketkenden kayrılmay ketken eken. Sodan mına ulu jüzdegi nağaşlarına keledi koy. Nağaşları alına mal salıp, otağı tüküp, üylendirip, sütüp, adam kıp şübüredi. Arğaray kalkaman ösü bönüp gidiyordu. Mına kazırge Almatı men Kaskelemin ortasındağı kalkaman, sol kalkamanın jaylağı jer eken. Mineki osulay nağaşı şırtına kelip, Katar'a kosulup, Katar'a gana kosulup koymay, adan jilibe tatıp, alına, öz alına kadınkıdey adam bolğan kezde talay jiyender endi eline qaray qaytadı eken. Eline. Solar şun aytadı, jiyen el bolmay, jelke as bolmay dedi. Bir jağınan bul azın bolsa, bir jağınan şındık. Üstkeni onun atası basqa, eli jeri basqa, mırası basqa. Sonduktan kança ayalasam da, kança baksam da, özge elge siymay degenni bildiredi. Sonmen birge bunun ekinci jağı da var. Jiyen nege el bolmaydı, jaylı bolsa deydi. Jelke nege as bolmaydı, maylı bolsa deyip, jağa aldınğa aytqanğa karma karsı aytadı. Bul degen söz, eger de jiyen bilikti bolsa, tekti bolsa, ol kay elge bolsa da siñisi aladı, kay elge bolsa da şarapatın tigiz aladı degenni bildiredi eken. Jiyennin nazası kattı deydi. Jiyenge kol tigizsem kolum kaltırap bolat deydi. Jiyen men nağaşı küressi jiyen jıgat deydi. Bul degen ne? Sol jiyennin nağaşıga degen keremet erkeligi, erkindigi. Sodan keyin nağaşı jiyennin arasındagı äzildеринин жарасып кететини, оган ишкайсынын өкпелемейтини. Бул бир эрекше өзге улуттарда кездесе бермейтин эрекше карым-катынас. Атам аркум казактын салт-дастур бүткүл чежиресинин бардыгын жакшы билгендиктен би өзгөгө билдирмесе де отумуздун басында сонун бардыгын устауга тырысатын дагы сону маган өсиет этип айтып отуратын. Атанын эрекше бир касиети мына нагашысы чечесинин жакын баурып Jambıl oblısının asa ağzında turgan Rahmetkan köküm. Ol kisi de bir keremet bir zat. Olar jalpı özleri bilerdin tukumdarı. Sol nağaşın tayekem deydin. Endi kırgızlardın sözümün tayekem deyip, jılda bir ret nağaşısına barmay koymaydın. Jılda bir ret baradı. Sol nağaşımız özü yüzge jakında kaçıs boldı. Ömürden ötür ötkünşü ol kisi de sol atanı ağzından tastamay ötti. Al endi ata sekildi. Katal adamın, bir mnezdi doyur adamın bir jağının jağın nağaşlarına kelgende elgirep ketetini, yürülüp ketetini men tanqalatın edim. Sol nağaşının ballarına deyin, solardın atın madraytıp atamay, ülken nağaşı, kişi nağaşı dep ata sekip айтып жатат ол. Нағашыларның барлығы аққуаша, қырмырынды, сұлу болған. Әдем болған. Ата өзінің анасының суретін, ата жалпы суретті жақсы салды ғой. Өзінің бірнеше түрлі автопортреттері бар. Айнаға қарап отырып салғаннан үйде тұр. Сонда ана өзінің анасын
Ол кісі көз алдына елестете алмайды, өткенде 2 жасында қайтыс болып кеткен анасы. Бірақ бәрі айтады екен, жаңағы Рахметхан көкім сол әпкесіне қатты ұқсайды деп. Содан анасының портретін жасағанда жаңағы көкіме қарап жасаған. Ол суретте бар. Басына күндігін оратып, кимешегін кигізіп, нағашымды солай неткен ғой, әдейлеп. Кимешек кигізіп, басына күндігін оратып, сөйтіп отырғызып қойып салған ғой суретін. Айтып айтпай не керек, қызын алқалаған, қызын ардақтаған, қызы оң жақта әкесінің үйінде жүргенде жақсыны кигізіп, дәмдіні жегізіп, жорғаны мінгізіп, әтуірдеген сол қызын жат жұртып болып кеткеннен кейін де аялап отырады екен. Одан туған жиен шарды әтуірлейді жиеннен. Жиенді бұлай қойғанда жиеннен туған жиен шарды әтуірлеген. Енді жиен шардан туған деген шарды, одан туғатығын көген шарды, соның барлығын жат көрмей қазақ қолтығына қысқан ғой. Бұндай бауырмалдық, бұндай туысқандықты қадірлейтұғын мына халық біздің айналамыздағы бізбен қатар өмір сүріп жатқандардың ішінде әлдеқайда көшілгері деуге болады бұл қасиетті. Бұның барлығы бұрынғы өткен кезінде болған әдемі қарым қатынастар, қазіргі заман басқа, қағызда басқа. Берсең аласың, бермесең өкпелеме. Нағашы мен жиенінің біріне бірінің сұраусыз ала салатын, бере салатынның барлығы осы кезде көзден бұл шыққан секілді. Ал тек қана айырбасқа құрылған алыс берістің не қасиеті бар дейсің? Жарайды, ол жиен мен нағашының алыс берісін өзіне қалдырайық. Ал менің жанымның қиналатыны, менің көп күйзелетін бір нәрсем, мына барған сайын күнделікті өмірімізде, ауыз екі тілімізде нағаш ата, нағаш апа, нағаш аға, нағаш әпке деген жиен қарындас, жиен аға, жиенін деген осындай әдемі сөздер мүлде айтылмайтын болып бара жатыр. Айтылмайтын болып бара жатыр. Мына тілдің жанашырлары тіл дейді, бірақ та дәстүрмен бірге, дәстүрдің жұлмалануы мен дәстүрдің жойылуымен бірге қаншама тілдік ұғымдар, қаншама сөздердің келмеске кетіп жатқанын аңғармайды. Қазір талай адамдар мына жиенім немерем дейді. Әлгі шықты қайдан жаңғырып, білмей қалды қаңғырып дегендей, бұл жиенімнің немеренің атына қай жақта мінгесіп кеткенін аңғармай қалдық. Шамасы барлық әлгі бойымызды орыстарға қарап түзейтін әдетпен орыстардың ұлдың да қыздың да баласын внучка деп атайтынын соны сол кейін аударып көшіріп алғанбыз. Қазір талай адамдар жиен деп айтсам ат тонын ала қашады, жаңағы немерем деп қызыл кеңірдек болып таласады. Әрине қыздың баласының жақын екені рас, бірақ та ол немере емес, немере деп аталмайды, ол жиен деп аталады. Өйткені оның атасы басқа, қаны басқа. Сондықтан құрттың атын малта қойып далбасаламай, әр нәрсені өз атымен атау керек. Жиен деген әтуірлі, биік дәрежеде тұрған әдемі атауда кеп, немеренің қатарына қоймай, өз атыменен атаған дұрыс деп ойлаймын. Осы менің сөзімді естіп отырған әлгі немересін жиенін немере деп қызыл кеңірдек болатындар мені жек көріп те отырған шығар. Енді ол өз
көңіліміз өзіміз біліміз. Бірақ мен айтқанымнан қайтпаймын. Жиен, жиен, немере, немере. Қайталап айтам, олардың атасы басқа, қаны басқа. Мына нағашы менен жиенді айтқан кезде бір ерекше бірден тіліңе орала кететін, көңіліңе қона кететін тағы бір аты берді адамдар, ол бөлі. Апалы сіңілі қыздардан туған балалар біріне бір бөле болады. Тек қана бір туғандар емес, от немерелес, шөберелес туыстар, аталас туыстар, тіпті бір жеті атаға тоқа дейінгі қыздардың балалары бірін бір бөле дейді екен. Бөлелердің жақындығы соншалық, әлгі бөлем, бөлем, шын өлем деп. Содан кейін екі аяқты да бөле тату, төрт аяқты да бота тату дейтін осы бөледер қатынған. Бұларды жақындастырып, ерекшелендіріп тұрған бұл нағашылар. Бөлелер нағашыға бірдей. Еркелігі де басқа толып атқан әлгі міндет парыздары да бөлелерді бірінен бірін бөлмейді, нағашылар тең көреді. Ал енді осы бөлелердің ерекше бір-біріне деген езіліп тұратын мейірімі, жақындығы бұның барлығы аналарынан таралған. Аналарынан таралған. Қыз балы, қыздар өзі ер балаларға қарағанда тым бауырмашыл ғой. Сондықтан анау апалы сіңлілер бірін-бірі іздеп, бірін-бірі сұрап, сондай мейірім солардан бөлелерге де таралған. Бөлі сенің нағашы апаңның баласы, ал нағашы апа анаңның бауыры. Міне, сондықтан да жаңағы бөлесіне артық ауыз сөз айту, немесе қол тигізу деген бұл қазақта ешқашан болмаған. Ол деген сөз ананың жүрегіне, көңіліне қаяу түсіруменен бірдей деп санаған. Кей кездерде бөлелердің бөле болмай бауыр болып кететіні бар. Ол деген не? Ағайынды жігіттердің бір елдің қызына үйленген кезде одан туған балалар бөледің көрі, олар бауыр болады. Бауыр туыс болып кетеді. Сол секілді мына бөлелер өзара үйлене береді. Үйленеді. Олардың атасы бөлек, қан бөлек, ата бөлек, жеті ата бөлек. Сондықтан оған рұқсат етіле керек. Қазір түпкірдегі ауыл, қазақ ауылдарында бөлемет деп айтатын сөзді естуіңіз мүмкін. Бірақ қалалы жерде, қалалы тұрмақ, кәдімгі аудандық жерлердің өзінде бөле деген сөз қазір ұмытылып бара жатыр. Бөлесін көрсетіп, мынау кім десе, мамамның сестрасының баласы деп айтады. Мінекей, біз осылай өзіміздің ата бабамыздан келе жатқан сан ғасыр сарабынан өткен әдемі дәстүрімізді, салтымызды ұмытқандықтан сонымен бірге тілді қорда осылармен бірге жұтап кетіп бара жатыр. Енді не дейміз? Құдай түбінің қайырын берсін, амандықта болайық.